Мамандықтың түрі көп, бірі жеңіл, бірі қауіпті. Сол қауіпті мамандықтардың қатарына каскадерларды жатқызуға болады. Каскадерлік өнердің кино саласындағы орны орасан, десе де олар ең қиын, ең ауыр, өміріне қауіпті трюктарды жасағанымен үнемі кадр сыртында жүреді. Отандық фильмдермен қатар әлемдік фильмдерде каскадерлік өнерімен танылып жүрген азаматтардың бірі Қазақ Юнион каскадерлік тобының жетекшісі Бауыржан Әбіш. Балалық шақта еліктегіш боласың. Сол қызығушылық адамды өмірлік ұстанымы мен бағытын таңдауға себеп болып жатады. Әсіресе кинодағы кейіпкерлерге еліктеу әр баланың әдеті. Сондықтан да кино насихаттың ең үлкен құралы болса керек. Бауыржанның да каскадер болуына түрткі болған сол кино актерлары екен. Қытайдың актері, каскадері Джеки Чанға соның киноларына еліктеп, соның киноларын көріп, соны тәрбиелеп, соны осылай каскадер болсам деген мақсат пайда болған. Содан бері осы уақытқа дейін соны жалғастырып келе жатырмын. Сондықтан бұл үлкен бір арманым деп ойлаймын. Сондықтан осы салада жұмыс істеймін. Каскадер, актер болам деп арман қуып Алматыға келген ауыл баласы Жүргенов атындағы өнер академиясына оқуға түсемін. Оқи жүріп қалағаныма қол жеткіземін деп ойлайды. Алайда Өкінші қорай ол кезде салмай қалдым да, мен цирковой эстрады, республиканская эстрада цирковой колледжге түстім. Цирковой жанрда бізде енді акробатика, гимнастика, ол физикалық түрінде барлық жағынан жақсы үйретеді. Өзінің физикалық жағын өте жоғары деңгейге көтердім деп ойлаймын. Сондықтан каскадерлікті осы сол алған 4 жылды өзімнің тәрбиемді физикалық жағынан болсын, басқа жағынан болсын өте маған көмек тиді. 2003 жылы бәріміз білеміз, біздің Қазақстанда үлкен жоба болды, көшпенділердің кино түсірді. Сол кино түсірген кезде бізді каскадер ретінде бірінші рет алғашқы сол кезде үлкен проектті жұмыс істедік. Сол кезде менің сол бала кезімдегі арманым, мақсатым орындалды деп ойлаймын. Енді алғашқы қадамдарының бірі, сол кезден бері қарай үмітімді үзбей жалғастырып келе жатырмын жұмысымды. Бауыржан Әбішев, каскадер Жайдарбек Күнғожаевпен бірге Номад каскадерлық тобында жұмыс істей жүріп, шеберлігін шыңдап, аттың құлағында ойнауды үйренеді. Кейіннен жеке бөлініп шығып, Қазақ Юнион каскадерлық тобын құрады. Бүгінде бұл топта білікті 20 каскадер бар. 6-7 жылдай болды бірге жұмыс жасап жатқанымызға. Бұрында Номад деген каскадерлік группа бар, сол жерде бірге істегенбіз, аттармен жаңағы тарихи фильмдерде сол кезден бастап бірге дос болып, бірге жұмыс істеп, жақын араласамыз. Бауыржан бауырымызды мен негізі экраннан білем, кішігірім роликтерінен, бұрын танымай тұрғанда небір түрлі бейне баяндардан көріп жүретінбіз. Содан жаңа бұрын Номад деген топ бар, қазір де бар ол жігіттер. Сол топқа бір жігіт арқылы мен түстім, жаңа муайтай деп атырмын ғой, спорт арқылы. Сол жерде бауыржанмен танысып, екеуміздің таныстығымыз достыққа ұласып, сонымен қазір бірге жұмыс істеп жатырмыз. Осыдан 3 жыл болды біздің Қазақ Юнион деген командамызды, тобымызды құрғанымызға. Енді осы 3 жылдың ішінде 20-дан асады біздің командамызда. Ол осы қазіргі нақты көбінесе бірге жұмыс істейтін. Әрине одан да тағы 10-20 адам бар, бізде былай үлкен проект болса шақырсақ келетін, бізге бірге жұмыс істейтін. Енді біздің Қазақстанда ондай үлкен масштабты кинолар көп түсірілмеген екен, оның бәріне жұмыс табу қиын болғандықтан біз өзіміз осы 15-20 адаммен жұмыс істейміз көбінесе. Ат үстінде шайқасу, аттан құлау, қылыштасу, жауынгерлік өнердің базасын үйрену, биіктен құлау, акробатикалық қимылдарды меңгеру секілді іс-әрекеттерде небір қиын әдістерді толық істей алуың үшін жүректілік, ептілік керек. Бұл жігіттер болса соның барлығын мүлтіксіз жасауға тырысады. Әр күніміз жаттығу үстінде өтеді. Осы жаттығу барысында жаңа деңгейлерді үйренуге, жаңа приемдарды үйренуге, әртүрлі сынақтар жасап көріп, өзіміз бұрынғыдан өзгеше қылып жасауға тырысамыз әр жолы. Киноға атсалысып жатырмыз жаңағы. Бұрынғы қазақ аталарымыз кітаптарда оқығанымыздай жаңағы шоқпар мінгеп адам тұрғанда осындай деңгейде деген сияқты көз алдымызға тек елестетеміз. Соны ой көз алдымызға елестегенде
іс жүзінде жасап көруге тырысамыз да. Қайтпас қайсар көрініп, алдынан шыққан дұшпандарын жан жаққа сұлатып салатын кейіпкерлердің барлығы бірдей кинодағы шебер тәсілдерді өздері жасай бермейді. Олардың көбін осы кадр сыртында жүретін каскадерлар жасап беретінін бірі білсе, бірі білмесе керек. Бірінші киномыз, анау Талғат деген режиссеріміз бар, Талғат Жақсыбай соғысының Джокер деген киносында бірінші экраннан кішкентай эпизодтық роль болды. Сол жерде каскадерлік өнерімізді көрсеттік. Одан кейін де жаңағы әртүрлі сериалдар болды. Көп шаңырақ, қара шаңырақтар барымыз. Біздің ұлттық қазақ елінің киноларының көбінде, жаңағы үзінді-үзінді жерлерінде көбірек еңбектеріміз бар. Кино саласында жетістіктеріміз енді білдей бір жалғыз өзім жеттім деп айтпаймын, бірақ осы командамызбен өзіміздің жаңағы ұлттық киноға үлесімізді қосып жатырмыз деген ойымыз бар. Және үлкен болашақта армандарымыз бар, әлі еңбек етеміз деп ойлаймын. Кино әлемінде «Неудержимый» фильміне түскен актерлардың орны ерекше. Рөлдердегі Сильвестр Сталлон, Жан-Клод Ван Дам, Джейсон Стэтхэм, Арнольд Шварценеггер тағы басқа әйгілі актерлармен бірге киноға түсу кез келген адамға бұйыра бермейтін бақ. Міне, сол кинода каскадер ретінде Сильвестр Сталлонмен төбелескен эпизод Бауыржан Әбішевке бұйырды. Мұндай әлемдік деңгейдегі актермен жекпе-жекке шығу қазақстандықтардың арасында бірінші Бауыржанға бұйырған екен. Осыдан 6-8 жыл бұрын осы Қазақстанға бір Голливудтың Колин Фаррелл деген актері бар. Соның «Путь домой» деген киносы болды. Сонда аттың үстіне шабатын, жақсы отыратын маңғолдың рөліне бізді Қазақстан қыз деп келді. Қазақтарды, қырғыздарды. Соның ішінен бәріміздің ішінен кішігірім кастинг болды, кастингтен бізді өтіп, бізді сонда шақырды. Сүйемкі түсірілім барысы Африкада болды, Мароккода. Солармен бірге жұмыс істеп, сол жақтың Болгарияның каскадерлары болды, сол жұмысымыз ұнағаннан кейін шақырды. Одан кейінгі проектке «Неудержимый» киносында солай бардық. Сол жерде біздің таныс каскадер жұмыс істеген екен, біз шақырып, сол жерде дайындық барысында, мысалы, бір ай дайындық болды. Кім қалай, не жасайтын. Сол кезде, білмеймін енді, может, Алла Тағаланың бір несі түсіп тұрған шығар, себепкер болып. Сол мені келіп ішімізден таңдап, мені Сильвестр Сталлонемен төбелесетін сахнасына таңдап алды өздері. Одан кейін кішігірім бір оқиғалар болды, ол жерде бір каскадер қайтыс болды. Сонымен Қытайдың, Таиландтың, Қазақстанның бүкіл командаларды қайтарды. Бірақ мені алып қалды, бір жарым ай сонда ары қарай жұмыс істедім. Сталлонемен сахнамызды түсіріп, сон біткеннен кейін барып, бірақ қайттым. Енді білмеймін, енді может қанша дегенмен көріп тұрған шығар, қайтпай жұмыс істеп, сол терін төккенді, сон бағаланған шығар енді. Иә, шебердің шеберлігін шебер жетік түсінеді. Каскадерлар үшін ең қауіпті қойылым жарылыс сахнасын қою. Көп жағдайда сол қойылымдар каскадерға емес, сондағы техниканың мүмкіндігіне байланысты болып жатады. Атпен айла тәсіл жасағанда да жануар түрлі мінез көрсетуі мүмкін. Міне сонда да қазақ кино өнеріне сәл де болса үлес қосып, қазақ каскадерларының сапасын арттырып, әлемге танытуды мақсат тұтады олар. Бұл саланы таңдайтын адамдар аз. Және де бұл сана әлі Қазақстанда дамымаған. Сол деңгейде біз әлемдік деңгейге жеткізсек деген мақсатымыз бар. Біз елімізді дамыту үшін жаңағы дамымаған салаларды жоғары деңгейге жеткізуіміз керек. Тарихымызды әлемдік деңгейге көрсету үшін жаңағы экшн жанрын, әсіресе Қазақта батырлар көп болған ғой. Сол батырларымызды шетелге таныту үшін жаңағы экшн жағы өте жоғары деңгейде болу керек. Бір жаңағы алғашында әсіресе бір жұмыстар бастап осы түсірілім алаңына келіп, кішкентай болса да бір жай ғана құлаудың несі болса да жүрексініп кішкене болады, бірақ уақыт өте келе жаңағы деңгей көтерілген сайын ол шетінен жоғала береді деп ойлаймын. Кішкентай біздің еңбегіміз болса да осындай біздің кішігірім еліміздің телеарналарынан кішкене бірдеңелер көрініп, біздің еңбегіміз бағаланып жатса, соның өзіне қуанып, марқайып қалатын жайымыз бар. Сондықтан өкінбеймін еш уақытта. Әлі жалғастырамыз деп ойлаймын. Каскадердің ең бастысы, мысалға, өзінің жүрегінде бір сондай сезім болу керек, өзінің мені айтып кеткендей бір мақсаты болу керек, осындай дәрежеге жетем деген. Өйткені мысалға мен енді кей мысалы жұрттар болмаса таныстарым сұрап жатады, сен молодецсің, осындай жетістікке жетіп жатырсың деп.
бірақ шыны керек 15-20 жылдай уақыт кетіпті, мысалға менің қазір осындай деңгейге жетіп жатырғаным, сондықтан кейбіреулер олайды, бір екі айда айналсам, мен де сонда каскадер бола салам дегендей. Сондықтан ол да оңай дүние емес, ол қай мамандық болса да, қайтпай қандай қиыншылық болса да, түбіне жетсең сол кезде сондай дәрежеге жетеді деп ойлаймын. Ең басты мақсаты сол өзінің алдына қойған мақсаты мен жоспарына бір жаққа ауытқымай, соған жұмыс жасаса жетеді деп ойлаймын. Табандылық қай кезде де өз жемісін бермей қоймайды. Мақсатқа жету барысында түрлі сынақтар мен қиындықтарға да сол табандылық төтеп береді. Бауыржан Әбішев те талай жарақат алды десе де. Иә, әрине жарақат алған кездерім болды. Аяқ қолдарым сынып, белім де сынып, жарты жылдай жұмыстан сыртқа шығып, емделіп дегендей. Енді сол себеппен күнделікті жаттығу шамамыз келгенше, ол юрист болсаң жаңа көбінесе заң түрінің оқисың, бухгалтер болсаң есеппен күнделікті санайсың дегендей. Енді біздікі каскадер болған кезде, ол профессионалды спортсмен ретінде бізде де күнделікті жаттығу, күнделікті өзімізді формада ұстау. Сондықтан сол жаттығу арқасында травма алмау үшін осылай көңіл бөлеміз. Каскадер Серікқазы жастайынан бокс, мойтай, ұшу, санда сияқты көптеген спорт түрлерімен айналысып келеді. Оның айтуынша, каскадер көп спортты меңгерсе, оның рөлдерді сомдау да жемісті болады. Бізге әртүрлі заказдар келіп түседі бізге кинолардан. Жаңағы күрес түрінен болсын, болмаса да жаңағы қылыштасу, акробатика жағынан әртүрлі заказдар келетін болғандықтан біз жаңағы қойылым көрсетеміз, постановка қоямыз деген сияқты. Жаңағы прием дейді ғой, приемдардың түрлерін көбірек білуге тиістіміз де, өйткені әртүрлі жерде мысалы стенаға төбе болмаса әртүрлі қарумен жаңағы кез келген затпен төбелесу түрін білу керекпіз де. Оны не үшін пайдаланады, не мақсатта, онымен пайдаланғанда ол қандай деңгейге жеткізеді деген сияқты. Жаужүрек мыңбала, рекетир, ликвидатор, кенже сияқты отандық фильмдердің каскадер қоюшысы болған Бауыржан Әбішев қазақ киносындағы экшн жанрын дамытуға барынша өз үлесін қосып келеді. Жұмысыңды жақсы көрсең, еш нәрсе кедергі бола алмайды. Адам өмірден өзін таба білуі керек. Бұл тұрғыда бақыттымын. Өйткені мен өз мамандығымды таптым дейді каскадер Бауыржан Әбішев. Адам болғаннан кейін мақсатымыз әрине үлкен масштабный кино болса екен, жақсы качественный каскадерлық экшн жағынан болса да, қай жағынан болса да деңгейі жоғары кинолар болса, көбейе берсе екен деген мақсатымыз бар. Біз әрдайым оған бар атсалысып, қолымыздан күшімізді жіберіп көмектесеміз шамамыз келгенше. Бұл салада шыны керек ондай жағдайыңды жасап, или көп ақша табамын деген сала емес. Сондықтан бұл өзің сүйіп қалағаннан кейін ол қалай да болса әркім көрген халық өздері айтар. Өз саламды жақсы көремін, осыны сүйіп өзім жұмыс істеймін, бар күшімді саламын. Сондықтан егер де жұрттар жазып жатырса, айтып жатырса, өте жоғары деңгейде өтті десе, ол біз үшін өте қуаныш.